күнді көрсу немесе амал деп атап бір-бірімен төз қағыстырып, әр шаңыраққа кіріп амандасады. Көп жылдан бері ынтымақ пен бірліктің мерамын маңғыстаулықтар ең биік шоқы Отпантау басына жиналып, ақшаңқан киіз үй тігіп, ұлан асыр той жасайды. Биылғы мерекелік шара алдымен қара шаңырақтың ішіндегі қолөнер шеберлерінің көрмесімен басталды. Онда қыз келіншектерге арналған түрлі әшекей бұйымдар, ұлттық киімдер, ағаштан жасалған кәде сыйлар мен қазақы ою өрнегі бар көрпелер қойылды. Кәсіпкерлер ең үздік тауарларын ұсынып, қол жетімді бағамен сатуға шығарды. Солардың бірі қарағиялық Гүлбаршын Манашева. Бірінші рет келуіміз осы Отпантауға. Осындай халық ендігі жерде ұрпақтарымыз қол өнерді дәріптеп ұмытпасын деп осы жаңалы жастарға үлгі болатын осындай тек қол өнеріміз көбейе берсін. Халқымыздың осы қол өнер бұйымдары еш уақытта ұмытылмасын, әрі қарай көркейіп жастарымыз дамыта берсін. Құрақтан құралған сосын әртүрлі оюлармен ойылған 30-ға шақты туындыларымды алып келдім. Қыз жасауы да бар бұның. Кішкене балаларға арналған көрпешелер де бар. Халықтың сұранысына қарай қазақы неде туындыда тіге береміз. Қара шаңырақтағы қызық мұнымен біткен жоқ. Өйткені көрме ары қарай ұлыстың ұлы күні тарихи тағылымы мен жаңа көзқарастар атты халықаралық дөңгелек үстелге жалғасты. Мұнда Түркия, Әзірбайжан, Ираннан келген ғалымдар қатысты. Бұл амал мерекесінің халықаралық деңгейге көтерілгенінің тағы бір дәлелі. Бүгін өте жақсы көңіл күйдеміз. Осында ерекше табиғаты бар және тарихи мәдени кешені бар аймаққа келгеніме қуаныштымын. Амал күні ол ерекше мереке. Бүткіл әлемнің жанданып, көктемнің бірінші мерекесін Маңғыстау жерінде сіздермен бірге қарсы алғаныма ризамын. Бүткіл тіршіліктің жаңаруы бүгіннен бастау алады. Бүгінгі конференцияда осы ауызбіршілікке шақыратын шуақты мерекенің маңыздылығы айтылды. Содан соң дүбірлі думанда Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт ұйымы және Астана сазы фольклорлық ансамблінің ұжымы концерт өткізді. Өнерпаздар жыр термемен дәстүрлі ән орындап, көпшіліктің көңілін көтерді. Осылайша көктемнің шуақты күндерін жергілікті тұрғындар ерекше тойлады. Отпантауға мен екінші рет келуім, бірақ осы жолы күн жарқырап тұр, күн жып-жылы. Мен Астанадан келген адамға бұл керемет ауа райы былай қарасаң. Біз үшін мен ойлайым осы 14-не көрісу күні ғой амал мерекесі дейді. Негізі қазақтың мерекесі осы амал мерекесі деп, ол о баста жаңағы жер жаһан жаңарып, гүлденіп, сол көктемнің ең шуақты мерекесі ғой бұл деген. Сондықтан мен Отпантауды осы амал мерекесінде негізі нақты осы қазақ мерекесі осы деп ойлаймын. Бұл қазақтың әр жерінде орын алу керек осы мереке. 22 наурызды белгілейміз ғой. Ал нағыз күнтізбе бойынша қазақтың мерекесі осы 14-не көрісу күніне басталады. Амалды көрісу дәстүрін сақтап қалған осы Маңғыстау еліне мыңды алғыс апалар сіздерге. Осы апаларымыз атадан балаға жалғастырып алып келе жатқан осы дәстүрге мен де куә болып жатқаныма өте қуаныштымын. Кешке қарай мына от жағылады екен, оның да қазір куәсі боламыз ба деп отырмыз. Алла бұйырса, бұл оттың тағы да бір ерекшелігі мынау ауызбіршіліктің оты. Бәріміз бір ауыздан осы елдің отын жаңағы түтінін түтетіп, отын жағып, осында ел бар екенін әлемге көрсету деген бір дәлел ретінде ол өте керемет екен. Амал тек батыс өңірінің халқына тән емес, күллі қазаққа ортақ мереке. Ұлтты ұйыстыратын, ұлттық болмысымызды мығымдай түсетін күнді атап өтудің маңызы зор. Биыл Отпантау басына 41 киіз үй тігілді. Халық осы соңғы 3 жылдан бері сағынып қалғаны өте көрініп тұр. Бұл сағынып қалғаны өзі көрінгейтін дегенім, халық осыны аңсап, әр жылы іздейтін екені белгілі болып тұр. Сондықтан мереке қолымыздан келгенше басқару ұйымдастыру алқасы ретінде көпшілікті қамтуға тырыстық. Уран отын жағудың өзі тек соғыстың кезінде жағылатын от деп түсінбеу керек. Бұл берекеге де, бірлікке де, амандыққа да, татулыққа да, басқа да рухани мәселе бойынша жағылатын от деп түсінуіміз керек. Иә, кезінде жаугершілік заманда басқа кішкене басқашалау мән болған болуы мүмкін, бірақ дегенмен бүгінгі бейбіт заманда оның мәні өте осындай үлкейіп кеңіп кетті.
елді бірлікке шақыратын ортақ мүддеге ұйыстыратын жақсы дәстүр үзіліп қалмас үшін биыл да бірлік оты жағылды. Амал мерекесіне арналып спорттық шаралар ұйымдастырылды. Алдымен 16 шақырымдық ошақ бәйге, көкпар, қазақ күресі, аударыспақта спортшылар өзара бақ сынасты. Содан соң тазы жүгірту, бүркіт салу, тай жарыс, құнан бәйге, аламан бәйгеге жалғасты. Амал мерамын салт-дәстүрдің ажырамас бөлігіне, ұлттық құндылыққа айналдыра білген маңғаз өлкедегі ерекше көңілгей наурыз айының соңына дейін жалғасады. Мерекелік леп әр шаңырақтан сезіліп, әрбір жылы қабақтан білінеді. Ендеше ескі жыл есіркеп, жаңа жыл жақсылығымен келсін. Амалдан амалға аман жетейік.